Баршаңызға қайырлы күн көрермен. Бүгін мен сіздерге өте оңай дайындалатын әрі дәмді болып шығатын рулеттің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Алдымен жұмыртқамыздың ақ уызы мен сары уызын ажыратып аламыз да. Бірінші ақ уызымызға шым-шым тұзымызды салып, жартылай қантымызды қосып, әппақ болғанша миксерлейтін боламыз. Міне осындай әппақ болғанша, әрі осылай төңкергенде ақпайтындай болғанша араластырамыз. Енді сары уызымызға шым-шым тұзымызды салып, қантымызды салып, сұйық майымызды құйып, сүтімізді құйып, барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Енді ұнымызға жарты шай қасық қопсытқышымызды салып, екіге бөліп ұнымызды салып араластырамыз. Енді осы массамызға ақ уызымызды екіге немесе үшке бөліп араластырамыз. Араластырғанда астынан үстіне қарай көтеріп лопаткамен араластырамыз. Енді дайын болған қамырымызды пергамент қағазы төселген қалыпқа құйып аламыз. Жақсылап бәрін тегістеп, бір келка қылып тегістеп шығамыз. 180 градуста ысып тұрған пешімізге 15 минут пісіріп аламыз. Міне достар, біздің рулетіміз осылай тез арада пісіп шықты. Енді тағы бір пергамент қағазын төсеп, немесе басқа сүлгіде төсеуге болады. Пісіріп алған пергамент қағазымыздан ажыратып, рулетімізді ыстықтай күйінде орайтын боламыз. Ыстықтай орау ол маңызды. Сонда біздің рулетіміз сынбайтын болады. Орап, әбден суығанша қойып қоямыз. Міне, енді біз суыған рулетімізді алып, арасына салмасын салатын боламыз. Әркім өзінің қалауы бойынша крем жасап салса да болады. Ал менде бүгінше осындай құлпынай повидласы. Енді бәрін жақсылап жағып алғаннан кейін осылай нығыздап ораймыз. Мен осылай салмасын ішіне салып алғаннан кейін де орап 10 минуттай қойып қоямын. Енді біз қара шоколадымыз бен ақ шоколадымызға сливки құйып ерітіп алатын боламыз. Ерітіп алғаннан кейін осындай кондитер мешогына салып суытып қоямыз. Енді рулетімізді аламыз да, жаңағы ерітіп алған шоколадтарымызбенен осылай әсемдейтін боламыз. Әркім өзінің қалауы бойынша әсемдеуге болады. Әрине, бірақ меніңше осылай әсемдеген ең қарапайым әдіс деп ойлаймын.
Аз ғана затпенен қарапайым әдіспен дайындалатын рулетті жасауларыңызға кеңес беремін. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, бүгінгі көрсеткен видео рецебім сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса менің каналыма тіркеліп, лайктарыңызды аямай басып, қоңыраушаның белгісін басып қойыңыздар. Алдыда талай қызықты видеоларым түсетін болады. Менің каналымды жоғалтып алмас үшін қоңыраушаның белгісін басып қойыңыздар. Сіздермен болған бүгін Айгүл Қариқызы.